Шымкентте берілгеніне 2 жыл ғана болған тұрғын үйлердің жер төлесін су басып, қабырғалары көгеріп жатыр. Элиталы баспана деп салынған әдия 2 кешені бағасына татымайды дейді тұрғындар. Себебі шаршы метрі 300 мың теңгеден сатылған қымбат көп қабатты үйлерде мердігерлер балкон, көгілдір отын болады деп сендіріпті. Бірақ қазір оның бірде жоқ. Тіпті жарық жиі сөніп, тас қараңғыда отырамыз дейді жиналғандар. Алайда құрылыс компаниясы түймедейді түйедей қылып көрсеткен тұрғындардың өзін кінәлауда. Тұрғындар әдия 2 деп аталатын тұрғын үй кешенінен баспана алғанына өкініп жүр. Себебі берілгеніне 2 жыл ғана болған. Үйдің іші түгілі сыртының өзі қауіпті дейді. Кәріз қақпақтары ойнап, сояудай электр сымдары сыртта ашық жатыр. Жарнамасы жер жарған пәтерлерге қарапайым газ тартылмаған дейді тұрғындар. Газ плита бар, дайын кілемдерін саласыңдар, перделерін білесіңдер, отыра саласыңдар деп. О, деп жақсы болып деп келдік. Қайықтан газ плита кеп сұрасақ, договорда жоқ. Балконды сұрасам, договорда жоқ. Көздеріңіз қақта болып дейді. Білмеймін уже қалай нететінізді. Жаңадан салынған баспаналардың іші көгеріп жатыр. Банктен 25 жылға несие алып қоныстанған Нұржан Әбдешев пәтерді бірнеше мәрте жөндеткенін айтады. Бар үйдің бәрі көгеріп жатыр. Бар астын бәрі көгеріп кеткен. Мына ішін астын бәрі ойып мен пена тұқтым. Мынадан су жел өлді. Мына қарасаңдар көгеріп жатыр астын бәрі. Квадратын қаншадан түсуді әрі? 330 мыңнан түсті ғой. 5-ші этаж үйді. Қашы бір жарым жыл. Бір жарым жыл күттім бұл үйді мен. Үйлердің жертөлесі судан құрғамайды дейді тұрғындар. Жауынның да құбырдың да суы үйдің астына құйылады екен. Соның кесірінен қысы жазы маса қаптап, ылғалдан үйдің іргетасы мүжіліп жатыр деп алаңдауда. Ал үйді салған мердігер болса, келісім шарт бойынша балкон мен газ плита болмаған деп отыр. 31 көп қабатты үйдің үшеуінде құбыр жарылып, жертөлені су басқанын да жасырған жоқ. Қазір ондай кем-кетіктерді қалпына келтіріп жатыр екен. Көктемнің кезінде істелінбейтін жұмыстар болғандықтан жазға қазір күн жылыған енді басталынады. 1-2 айдың көлемінде устранить етіледі. Бірақ бізде СНИП бойынша өзі компанияның беретін 5 жылдық кепілдігі бар. Ол тек қана сыртқы каркасына, фасадына және жертөлеге беріледі. Сол жұмыстарды шатырына беріледі. Бұл үйлердің ешқайсына суық су мен жарық үшін есептеуші құрал қойылмаған, сондықтан мердігер жылу мен жарық үшін ай сайын қыруар қаражат шығындап отырмыз дейді. Бекабиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.